Достар, бүгін сіздерге мен өзім соңғы уақытта 10 шақты күннен бері пайдаланып жүрген Океанум деген крем туралы айтқым келіп отыр. Океанум деген крем теңіз тамшысы деп аталынады. Адамның бетіне оттегі береді, сосын беттің өлі терілерін түсіріп, жаңа тері шығарады. Түнімен пайдаланатын ночной крем маска деген бар. Түнімен сіздің бетіңізге жақсы көмектесетін тамаша крем. Жақында ғана шықты, иісі өте керемет, иә. Тек алып қараң, жағып қараңдар. Сонымен қатар, міне, көздің кремі бар. Көздің кремі де, иә, көздің әжімін кетіруге жақсы осы. Сосын күндізгі крем бар, міне, күндізгі крем. Күндізгі кремді таңертең жағасыңдар. Жалпы, жаңа мен бетімді, міне, кешке қарай молочкомен, пенамен жудым. Содан кейін барып, міне, тоникпен сүрттім. Себебі адам бетін жуғаннан кейін тесіктері, порлары ашылады. Содан кейін обязательно тоникпен сүрту керек. Тоникпен сүртсең, қайтадан порлары бітеледі. Сосын кремді жағып бастаймыз. Негізі Океанумның мынандай эликсирі бар. Осы эликсирді жақсаңдар, ол ночной және дневной кремнің астынан да қасиетін бұрынғыдан да күшейтіп, пайдасын тигізеді. Сондықтан кішкене эликсирді жағасыңдар. Содан кейін барып, жаңа кешке қарай, міне, ночной маска дегенді жақтым. Өзінің кішкентай лопаткасы бар кремді алатын. Беттеріңізге кішкене жағасыңыздар. Содан кейін өздеріңнің сәл сәл не, массаж жасауға болады бетке. Мойынға қатты батырмай жағасыңдар. Мойынға жаққан уақытта, міне, иектен жоғары қарай көтеріп, міне, мойынға түсіресіңіздер. Иектен жоғары қарай көтеріп, мойынға қарай түсіресіңіздер. Ал мына тамақтың астын қатты батырмай, сәл ғана жоғары қарай жағу керек. Енді мен сіздерге бүгінгі айтқан кремімді 10 күннің ішінде өзіме пайда тигізгенін айтқым келіп отыр. Себебі бұл крем, біріншіден, жоғарғы технологиямен шығарылған Фаберлик компаниясының керемет жақсы кислородный кремі. Құрамы өте ерекше, иә. Жақында ғана Рима Корнеева айтты. Оны Ютубтан кіріп, Риманың, крем шығарушы адамның видеосын қарасаңдар да болады. Және өзім результат көргесін сіздерге де айтып жатырмын. Қазіргі жағдайда жақсы сұраныста. Қазір дневной кремді алсаңыз, осы көздің кремін сыйлыққа береді, сондай скидка бар. Сонда эликсирді, екі дневной, ночной кремді және көздің кремін сіздер жақсы скидкаменен ала аласыңыздар. Примерно 10 мыңға жетпейтін бағаға алуға болады. Енді қазіргі каталогта егер тіркеліп жатырсаңдар, міне, мына нөмір 6-шы каталогта тегін тіркеледі. Сіз 8,5 мыңға заказ берсеңіз, мына косметичка, тушь, помаданы сыйлыққа береді компания. Әрі сіз, мысалы, 10-12 мыңның товарын примерно 8 мың теңгеге алуларыңызға болады. А егер сіз 8,5 мыңға заказ берсеңіз, онда товарды 7,5 мыңға алуға болады. Себебі компания 20-26% скидкамен береді. Сондықтан да Фаберлик компаниясының барлық мүмкіндігін пайдаланып, осындай жақсы товарды пайдаланыңыздар дегім келеді.